Ақтөбе облысында су тасқыны кезінде құтқарушы сәбилі болды. Ойыл ауданының өрт сөндіру бөлімінде қызмет атқаратын Асқар Құсайынов перзентханадан шыққан әйелі мен қызын қайықпен күтіп алды. Өткен ауылға тура жол болмаған. Олар үйіне аман есен жетті. Дәрігерлердің айтуынша ана мен сәбидің жағдайы жақсы қазір. Отағасы өңірдегі тасқынға тосқын шараларының бел ортасында жүр.